Бүгін үкіметте өңірлерді дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламаның жобасы таныстырылды. Соған сәйкес алдағы 5 жылда 3,5 мыңға жуық ауылды жаңғырту жоспарланған. Бірінші кезекте әлеуметтік инфрақұрылымға мән беріледі. Яғни сапалы ауыз су, жарық, жылу, жол желілері, мектептер, ауруханалар салынады. Өңірлерді дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған бағдарламасына 1,3 триллион теңге бөлінеді. Соның басым бөлігі, яғни 900 миллиард теңгесі ауылдағы ағайынды жарылқауға жұмсалмақ. Премьер-министр Асқар Мамин бағдарламаның жобасын мақұлдауды ұсынды. Елбасының тапсырмасы бойынша алдағы 7 жылда біз ауыл ел бесігі жобасын еске асыруға баса назар аударатын боламыз. Осының арқасында 7 миллион жуық ауыл тұрғындарының тұрмыс сапасын жақсарады. Бұл ауыл тұрғындарының 90% құрады.